Arma gayın, bugün operasiya jasaladı. Şimkenttegi sayabakta kuzga örmelew kezinde biyikten kulagan 19 jastagı jigittin densaulugu osu operasiyadan keyin belgili bolat. Bul bir gana misal. Aytpese kök deyim jas sayın sayabakta nemese oyun batuttarında zardap şegipti degende jiye estiymiz. Bugan ne sebep? Halk ne deydi? Bugün osu takırıpta söz etemiz bul negizinde. Kim kinali? Şimkenttegi Jaylaukul sayabağındağı oqiğanı aytıp otırmın. Älesinden ketpey tur. Qarangışı, keşkisin jas jigit ayaq qolı sap-sau küyinde sayabaqqa barat. Kuzga örmelegisi geldi jäne örmeleydi de. 4-5 metr biyiktikke şıga bergende ayağı tayıp, jumsaq matrasqa emes, qatty asfaltke oñbay qulaydı. Bas süyegi zaqımdanat, maŋdayı jarılat. Mine, sodan beri 10 gündey waqıt ötti. Äli tergeu jumıstarı jürüp jatır. Polisiya budan baska eşteme aytar emes. Tuustarı da, därigerler de jağaşpaydı. Kaupsizlik talabını saxtamağan kasipkerge ayıppul salınuu mümkün. Alayda sayabaq başçılığının öz pikiri bar. Sol günü keşke atrakcion jumışçısı orazasını aşuğa ketipti mıs. Bırak eşkinge bilet satpay turuvun kassadan sorapta. Al kulağan jigit biletsiz girgen deset. Kasipker osılay aktalıp jatır. Soñğı söz polisiyadan. Осы оқиғадан кейін жұмысын тоқтатқан саяба қайтадан жанданыпты. Соған қарағанда аттракциондардан ақау табылмаған-ау, әйтпесе түгел тексеріс жүргіземіз деп еді. Бізде сөйтеді енді. Қандай да бір оқиғадан кейін ғана ойын құралдарын шолып шығады. Оның үстіне жалпы аттракцион деген бұрын министрлікке қарайтын, қазір әкімдікке, енді міне жекенің қолына өткендері де бар. Қысқасы, бұл қызығы да, қиыны да көп көп өткен жұмыс болды ғой. Также на территории парк имеется. Маусым сайын аттракциондардың барлығы жіті қадағаланады. Олардың кем-кетігін түзеп, қолдануға дайын болған кезде арнайы сертификаты бар компанияларды шақырып, жарамдылығы тексеріледі. Тексеріп болғаннан кейін аттракционға құжат беріледі. Осыдан кейін ғана құралдарды қолдануға болады. Жалпы жаз жақындаған сайын еліміздегі барлық саябақтағы аттракциондар өз жұмысын бастайды. Ары-бері тербеліп, қызылды-жасылды түске еніп, тотыдай түрленген кезде баланы былай қойғанда өзіміздің де көңіл көтергіміз келетіні рас. Алайда мынадай оқиғаларды естіген соң нәпсінің ауыздығын бір тартасың. Бірақ бұны балаға түсіндіріп көр. Еркелейді, жылайды, бақырады, шақырады, ақыры қалаған аттракционына отырады. Сырттай бақылап, тақын қысудан басқа амал жоқ. Сөйтіп талай бала жарақат алды, талай бала батуттың астында қалды. Сондай-ақ саябақ аумағында батуттар болады. Бұл тақырып өте өзекті кейінгі кезде. Саябақ басшылығы батут орнатқан кәсіпкерге қоятын арнайы талаптар бар. Ең бастысы диаметрі 12 мм болатын арматураны тереңдігі 1 метрден кем қылмай жерге қағу керек. Тартылған сым берік болуы шарт. Үрлемелі насостар арнайы қоршаудың ішінде болуы керек. Барлық қызметкерлер WhatsApp-қа қосулы болады. Ауа райына байланысты өзгерістер болса, алдын ала хабарлаймыз. Бірақ соған қарамастан қанша баланы батут басып қалған оқиғалар аз болмады. Себептің салдарымен емес, алдын алумен күресетін кез жетті ғой енді. Айта-айта жауыр болған тақырып болуы мүмкін, бірақ адам қауіпсіздігі бірінші орында. Міне, алдымызда жаз, саябаққа саяз деп келетін халық тағы көбейеді. Олардың қауіпсіздігіне кім жауапты? Аттракциондардың асау мінезі азаматтарды ауру қылмасына кім кепіл? Мазалаған сұрақ көп, бірақ жауап жоқ. Халык биздеги кей оюн куралдары эскирген дейди. Эскирди го ана жегиштердин бәрі жеп кетти, бәрі кыйрап жатыр. Жөндөсүн, аттракционду жаңалау керек, бәрін ауыстыруу керек. Энди бир аз болду мен отурмагалы. Эгер жанагыдай стен чыккан болса, анда аны кайдадан жөндөп койса, халыктын жагдайы бир очередь болу керек кой. Көбүсү эскирген, барсан канча акча төлөйсүн, анан неси бәрі жуулмаган. Кыр болып аны уже партер тыйып ар жерлер нетип эскирип атыр. Алдымен текшерүүдөн өткүзүү керек, содон кийин барып отургузуу керек баланы. Ал ондай болгон жагдайда жанагы жоопкерчиликке тартуу керек өткөн адамдарды. Мине осы олқылықтарды түзесе, саябақтағы аттракциондар азаматтардың аралайтын сүйікті мекеніне айналары сөзсіз. Бірақ өкінішке қарай аттракционнан ажал құшқан адамдар да бар. Ең бастысы қауіпсіздік белдігі немесе киімі. Бұл азаматтардың орындауы тиіс бұл жұмайтын ереже. Ал ойын құралдарына елік ететін кәсіпкерлер өз жауапкершілігін күшейтуі шарт. Әйтпесе ойыннан опық жеп қалармыз. Абайламаса ойыннан от шығады. Аман болыңыздар.